Екібастұз өңірінде екпенің екі компонентін алғандар көп. Вакцинаның екі дозасын алған адамдар 6-9 айдан кейін қосымша дозаны қабылдауға жет. На сегодняшний день. Бүгінгі күнде нөмірі 3-ші емханада коронавирусқа қарсы вакцинаның екі бірдей кезеңінен 26 мың адам өтті. Ағымдағы жылдың қаңтар айында екпенің екі дозасын алған 11 мың адам салдыралады. 11-ші қаңтардағы мәліметке сүйенсек, 2500 адам ревакцинациялаудан өтіп үлгерді. Вакцина алғандар үшін ревакцинациялау 6 айдан кейін қарастырылған. Бұл кезеңде Казвак және Синофарм екпелері салынады. Біздің емханада оның қоры толық. Ревакцинациялау бір рет қана жасалады, яғни бір дозасы ғана салынады. Екпенің үшінші дозасын алуды ұзақ күттірмеген Әлкей Марғұлан атындағы ауылдың тұрғыны қалаға арнайы ат терлетіп келген. Әлке Марғұлан атындағы ауылдан келіп отырмын. Сол ауылда медпунктта жұмыс істеймін. Медбике боп. Ақпан айында 2021 жылы бірінші этап спутник. Наурыз айында екінші этапты алдық. Түгелі жақсы болды. Енді бүгін келіп отырмыз ревакцинацияға. Сол түгелдеріңізді шақырамын алуға вакцинация. Ол өте өз денсаулықтарына пайдалы. Адамдар үнемі қарым-қатынас үстінде жүреді. Барыс, келіс, жалпы толассыз қозғалыс коронавирусты тасымалдайды. Дәл қазір аурудың алдын алудың амалы екпе алу дейді Сандуға Шамренова. Мен қалалық ауруханада операционный медсестрамын. Екі кезең вакцинациясынан өттім. Енді ревакцинацияға келіп тұрмын. Айтарым, вакцинация енді мына тоқтатуымыз керек бұл пандемияны. Әркім, әрине, бұл әркімнің өз шешімі, өз қалауы болу керек. Тоқтатуымыз керек, сол үшін вакцинация алуымыз керек деп ойлаймын. Сондай-ақ көпшілік күткен Pfizer вакцинасы жеткілікті екенін нөмірі 3-ші емхананың эпидемиолог дәрігері жеткізді. Бұл екпе ең бірінші кезекте 12 жасқа толған балалар мен жасөспірімдерге, бала емізетін және аяғы ауыр әйелдерге салынады. На сегодняшний день. Бүгінгі таңда біздің емханада 37 жүкті әйел, оның 27-сі алғашқы дозасын алса, қалған 10 адам ревакцинациялаудан өтті. Бала емізетін 94 жас аналар мен 186 жасөспірімге Pfizer екпесін алды. Айта кету керек, болашақ аналар жүктіліктің 16-шы аптасынан бастап 37-ші аптаға дейін аралықта Pfizer вакцинасын салдыралады. Емхана күнделікті жұмыс күндері сағат таңертеңгі 8:00-ден кешкі 18:00 дейін қызмет көрсетеді. Сенбі, жексенбі күндері таңертеңгі сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін жұмыс жасайды.